Париматч жастар хоккей лигасы ұсынады. Горняк пен Алматының қақтығысы. Екінші күндік бәсеке өте қызықты ойын өтті, тәртіпті болды, бірақ алматылықтар өте жақсы қысым көрсете білді. Бірінші кезеңде бізде осындай 1-0 есебімен кезең аяқталды. Александр Югай гол соғып үлгірді. Оған ассистент болған Никита Игушкин және Дамир Айдуков болды. Қараңыздар, міне, мына жерде Александр Югай гол соғып жатқан сәтін біз тамашалап жатырмыз қазіргі кезде. Жалпы алматылықтар бірінші кезеңді шығармай жатты Горнякты өзінің алаңынан. Горняк шайбаны лақтырылмады. Александр Югайды құттықтап жатыр әріптестері дейміз. Бүгін осы қақпадағы өзгерістер болды. Глеб Раков шықты Горняк командасының құрамынан. Және қараңыздар, Илья Китанинның да қозғалысын көріп жатырмыз біз. Шайбаны жоғалтқан күйде. Қазіргі кезде қараңыздар, 10-шы номердегі Константин Филимоновтың да сәті туындады, бірақ нәтижелі соққы жасай алмады. Алим Айтқалиев пен Артем Бубтың қақтығысын біз тамашалап жатырмыз. Мына жерде Степан Петров екінші кезеңде айналып келіп, Илья Китанин, Назар Евлашевский ассистент ретінде шықты. Қараңыздар, айналып қақпадан соққы жасады, лақтыр жасады Степан Петров. Иә, 23 ұпай жинақтап жатыр Степан Петров. Өте жақсы нәтиже. Есеп 1-1 осы сәтте болды. Михаил Слепухиннің да және Дмитрий Пархоменконың да сәттері туындады. Горняк командасы екінші кезеңді өте жақсы өткізді. Шабуылдарды көп және 15-10 лақтырыстарды жасап үлгірді. 15 лақтыр жасады. Содан кейін Руслан Утебаевтың буллеті да болды, бірақ Иван Рудковскийді алдай алмады. Назар Юлашевскийдің да сәті туындады. Ешқандай нәтиже берген жоқ осы сәт. Иван Рудковский өте жақсы ойынды өткізе алды. Бір ғана голды осылай Степан Петровтан өткізіп алған Иван Рудковскийді біз тамашаладық осы ойында. Руслан Утебаев та қосылып жатты. Әрине, осы құраманың негізгі ойыншысы дейміз. Мына жерде 7-ші номердегі Дамир Айдуков бастаған 3-ші кезеңде 41-ші минутында гол соғып үлгірді. Александр Югай оған ассистент ретінде көмектескен. Осылай 2-1 есеп туындады осы сәтте. Содан кейін көпшілікте алматылықтар тағы да гол соғатын мүмкіншілікті таба алды. Александр Зябловтың пасынан кейін бізде Платон Чернышов 3-1 есебін ашты. Зяблов ассистент осы сәтте. Ал Платон Чернышов құттықтау лебіздерін алып жатыр осы сәтте. Тағы да қазір қараңыздар, Александр Зябловтың сәті туындады. Лақтырыс жасаймын деген жасап жатыр осы сәтте. Илья Китанин құлап жатқан күйін көріп жатырмыз. Өте ыстық ойын болды. Не, мына жерде 4-ші гол Диас Қайрат соғып жатыр. Александр Зяблов, Алим Айтқалиев көмек ретінде шыққан Диасқа. Диас өте жақсы тұрақтап, қараңыздар, лақтырыс жасап жатыр. Ашық қақпаға дейміз. Диас Қайрат, иә, дұрыс. Содан кейін 5-ші голды Алим Айтқалиев, қараңыздар, оңтайлы қолынан лақтырыс жасап, өзіне ұпай жазып алып жатыр. 21-ші номердегі Алим Айтқалиев, қараңыздар, қорғаушы өте жақсы, көп ұпай жинап жатыр Айтқалиев. Өйткені қорғаушылар арасында бүкіл лигада Алим Айтқалиев, қараңыздар, 46 ұпай жазып алып жатыр өзінің еншісіне. Гол және пас арасындағы осындай нәтижеде, қараңыздар, қалай қуанып жатыр Алим Айтқалиев. Өте жақсы, қуанышты сәт. 5-ші гол Александр Зяблов, Диас Қайрат оған ассистент ретінде көмектескен болар. Қараңыздар, осы сәтте 6-ші голын соғып үлгірді Алим Айтқалиев. Тағы да Александр Зяблов пен Диас Қайрат ассистент ретінде шыққан. Осылай ойын бітті. Қараңыздар, 32-32 лақтыр жасаған екі құраманы біз көріп жатырмыз.
өте тең ойын, бірақ Горняк командасы айыпталу минуттарын өте көп алған болатын. 6-1 есебімен алматылықтар осында жеңіске қол жеткізіп жатыр. Сондықтан да келе жатқан жаңа жылмен, құрметті хоккей сүйер қауым, баршаңызға бақыт, ашық аспан тілейміз. Осы Қазақстан жерінде хоккей ойыны осылай дами берсін. Сау, саламат болыңыздар.